Жас жүректің өмірлік құштары гүл, бағбан ұстаз бауылған құстары бұл. Қоштасып бүгінгі күн ұясынан, сол құстардың бір тобы ұшқалы тұр демекші, ортада мектебіміздің тарихындағы ең алғаш түлектерімізді кураторлармен бірге қошеметтеп қарсы алайық. Алдарыңызда 12-ші әй сыныбының түлектері. Of grade 12C. Расставаться, когда уйдем со школьного двора.
Graduates of grade 12F.
добиться. Congratulations of grade 12 I. Мектеп жинақтау түптүр Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны шырқалсын. Айтбекешев Айдарбек Төлепович. Құрметті ұстаздар, құрметті ата-аналар, құрметті оқушылар. Міне, 2014-15 оқу жылында соңғы оқу күні бүгін келіп қалды. Бұл күнге біздер жету үшін тынымсыз еңбек еттік. Өйткені бұның барлығы еліміздегі үлкен саяси, мәдени шаралардың арқасында осындай үлкен зәулім мектептің ішінде алғаш рет мектеп түлектерін үлкен өмірге атталғалы отыр. 2015 жылдың ең маңызды оқиғаларының бірі халық болып, ел болып, біздер тағы да Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа сенім арттық. Демек, еліміздің тыныштығы, амандығы, халықтың біртұтастығы елбасының салиқалы саясатының арқасында. Олай болса, құрметті оқушылар, ата-аналар, ұстаздар, елбасына деген бір құрметті қошеметпен білдіріп қойыңыз. Он бірінші қыркүйегінде Атырау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі өзінің есігін ашқан кезде мына төрде тұрған біздің
оқушыларымыз осы мектептің алғашқы сыныптарына алғашқы түлектері болатын шекте болды. Енді ол әрине бірінші болу, алғашқы болу, ол қаншалықты құрметті болса, ол соншалықты үлкен міндетті талап етеді. Бізде үлкен мақсат бар, сол мақсаттарымызға қол жеткізулеріңізді тілеймін. Сіздерге үлкен арман үмітпен қарап отырған ата-аналарыңыз бар. Последний звонок, он сам по себе праздник, но праздник особенный. Всегда, когда в школе отмечается этот праздник, есть определенное чувство того, что что-то мы теряем. Ну, мы ничего не теряем, мы получаем первых своих, я думаю, что это будет золотой выпуск, подтвердите. Я просто хочу вам пожелать доброго пути. Знайте, что школа всегда будет вами гордиться. И добрый пруд, выпускники 2015 года. Thank you.